Арыға тура бір жылы салып, айтыс дейтін аламан қасиетті Қызылжарға қайта оралды. Республикалық деңгейдегі жыр бәйгесін солтүстік қазақстандық ағайын асыға күтеді. Күтетіндігін мына бір дерекпен айғақтауға болады. Қазақ театрының төменгі бөлігінде 500-ге тарта орын бар. Осы орындарға билеттерді дүйім жұрт небәрі 3 күннің ішінде сатып алыпты. Сағынамыз. Телевизордан айтыс болған сайын көреміз. Жәнетті жолдары болсын. Осына айтыс бола берсін елімізде. Айтыс жақсы болып, жақсы өтсін дейміз. Өзіміздің мына біздерден Жұпархан деген айтыскеріміз болады деп отыр. Сәттілік тілейміз. Ұлы күні ұлыстың басы болсын ырыстың. Республикалық ақындар айтысына осындай тақырып берілді. Аламанның тізгіні Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Аманжол Әлтаевқа сеніп тапсырылған. Елге танымал азамат аузынан алтын төгілер шалқар шабыт иелерін көпшілікке таныстырды. Жыр бәйгесіне 14 ақын қосылып отыр. Үшеуі теріскейдің туын ұстап шықты. Білесіздер, кеше ғана Атырауда өткен құрылтайда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Наурызды жаңаша тойлау, жаңаша атап өтудің үлкен бір тұжырымын ұсынды. 10 күн сол Наурыздың осы жаңаша тұжырымы бүгін ақындардың тіліне тиек болып, соны мазмұнын ашса деген үмітіміз бар. Енді сол бір Наурыз мерекесінің қадір-қасиетін айта отырып, көп дүниені халыққа жеткізуге болады деп ойлаймын. Сәні мен салтанаты жарасқан Қазақ театрына халық жиылды, ақындар сауырға қамшы басуға дайын тұр. Жыр додасы алдында дүйім жұртты айтулы оқиға мен мейрам мен аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов құттықтады. Қасиетті Рамазан айымыз, Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, мерекелеріңіз құтты болсын, еліміз осылай гүлденіп көркейіп дами берсін. Әр отбасыға тілейтін тек қана денсаулық, береке, молшылық. Қызылжардағы айтулы шараға айтыстың тамырына қан жүгірткен Жүрсін Ерман арнайы келіпті. Ардақты азамат ақындарға бата берді. Өз кезегінде облыс әкімі денсаулығы сыр берсе де, шақыруды жерде қалдырмаған ақсақалға шапан жапты. Көп ұзамай ақындардың басы сахнадағы орындарына жайғасты. Бір сағат бұрын тартылған соқыр жеребе солтүстік қазақстандық Жұмабек Рахимов пен оралдық Бауыржан Шермединұлын жұптапты. Алдымен үкілі домбыраны жерлесіміз қақты. Қызылжарлық ағайын қиқулаңдар қыран қылып қондырған заманғысын. Айтыс сүйер айналдым ағайыннан айырған жақсы менен жамандышын. Ей анамдай алдына сап әлдейлеген сәби көңіл ағайын аманбысың. Ұлыстың ұлы күні тарихи тұлғалар, астарлы ой, ел аузындағы мәселелер және қағытпа қалжың. Қос ақын өздеріне берілген уақытта бір талай жерге шапты. Сонау ақ жайықтан арнай келген бағы өкілі Бауыржан Шермединұлы тіл жайына да тоқталды. Шығардым қазақ тілді басылымды, үндемей үлес қоспай қалалам ба? Қызылжарда тілге үлес қосып жатыр, қазақша мектеп ашып балаларға. Қос ақынды көрермен ойып тыңдады. Қазылар алқасы бағалау кезінде ұлттық өнерді ұлықтаған ұлдарға бірдей ұпай берді. Бірінші жұп болып шығу қиын болды әрине, бірақ айтыс өзімнің көңілімнен шығып тұр. Халықта ырза сияқты, енді халықтың ақыласын шапала құрғанынан, қиқулап шабыт бергенінен, дем бергенінен аңғарамыз ғой. Қалған жұптарға да, қалған ақындарға да сәттілік тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, ұлысымыз оң болсын. Ұлыстың ұлы күніне арналған жыр додасында айтыстың екі бірдей аққу өнер көрсетті. Соның бірі алматылық ару Айым Асылбек қызы. 19 жастағы бойжеткен Жетісу ақындарының алтын діңгегі атақты Сүйімбай Аронұлының ауылында дүниеге келіпті. Қарсыластарымыз өте мықты, азулы ақындар, жастар болғандықтан, тәжірибе жағынан да біздің жалпы тәжірибеміз аз болғандықтан, ол кісілермен қатар айтысу кішкене ауырлау. Десе де, бұл аламан бізге зор тәжірибе үшін, айтыстың болашағы үшін деп білеміз. Айтыс бірнеше сағатқа созылды. Аламанның жеңімпазы қызылордалық Мейірбек Сұлтанхан, сыр елінің сырбаз жігіті 2 миллион теңгені қанжығалады. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК.